FNAF немесе Five Nights at Freddy's. Бұл ойын туралы көпшілігіңіз естігенде ойнағанда шығарсыздар. Бүгін мен осы ойынның бүкіл тарихын тез арада сіздерге қызықты етіп айтып беруге тырысатын боламын. Онда көп сөзбай ойынның тарихына кеттік. Барлығы 1978 жылы 4 маусымда басталады, яғни сол жылы FNAF-тың разработчигі Скотт Каутын дүниеге келген. Ол ақш елінде Техас штатында өмір сүреді. Университет оқу кезінде 3D модельдермен жұмыс жасауды үйреніп алып, аниматор болып жұмыс жасауды шешеді. Солай 2007 жылы ол алғашқы анимациясын жарыққа шығарады. The Pilgrim's Progress. Қысқаша, бұл мультфильмде басты кейіпкер әртүрлі елдерге саяхаттап, киелі жерлерді зерттейді. Бұл анимацияның 8 бөлімін Скотт Каутының YouTube арнасында көрсеңіздер болады. Анимацияларды жасаудан үлкен тәжірибе алған Скотт Каутын кейін ойындарды шығарумен айналыса бастайды. Жалпы ойын жасаумен Скотт Каутын 16 жасынан бері айналыса бастаған. Бірақ ол кезде 3D модельдерімен жұмыс жасап білмеген соң 2D ойындар шығарған. Алғашқы оның ойыны Doofus деп аталады. Ойында біз Doofus атты динозаврға ойнап, бүкіл жауларымызды жою керекпіз. Мындай ойында атақты және табысты болады деп айту өте қиын. Бірақ айтқанымдай, мына жолы Скотт Каутын 3D модельдермен жұмыс жасап біледі. Сол себепті ойынды да бірнешесе жақсырақ жасауға тырысып көреді. Солай 2013 жылы Скотт Чиппер атты құндыз және оның балдары туралы ойын шығарады. Ойын атақты және табысты болмаса да, осы ойын FNAF-тың шығуына үлкен септігін тигізді. Өйткені ойындағы құндыздар FNAF-тағы аниматрониктерге сәл ұқсайтынын өздеріңіз де көріп отырған шығарсыздар. Осы ойынды ойнаған адамдардың көпшілігі құндыздардың анимациясы сынаша робот секілді деп сынаған болатын. Скотт Каутынға әрине еңбектерімен жасаған жұмысынан неше түрлі сындарды есту қиынға соқты. Ол өзінен ойын разработчигі шықпайды деп депрессияға бата бастаған. Алайда кейін оған қызықты идея келді. Егер оның ойындағы кейіпкерлерін робот секілді деп айтса, неге онда шынымен робот сияқты аниматроник туралы ойын шығармасқа? Солай ол жаңа ойын жасауға кіріседі. Скотт Каутының айтуынша, Five Nights at Freddy's бұл оның соңғы ойыны болмақшы болды. Өйткені егерде бұл ойында да сәтті болмаса, онда ол ойын жасаудан мүлдем бас тартады. Бірақ мына жолы Скоттқа сәттілік бұрылды. 2014 жылы барлығымыз білетін Five Nights at Freddy's атты Скотт Каутының ойыны жарыққа шығады. Және бұл ойын тез атақты болмайды. Басында оны бір белгісіз ютубер Бензи Скупис арнасына түсіріп салады. Әрине, Скотт ол ютуберді байқайды және оған рахметін білдіреді. Кейін басқа да ютуберлер жайлап ойынды байқап, өз арналарына түсіріп бастайды. Бір кезде ойынды атақты ютубер Markiplier арнасына түсіреді. Солай ойынды көпшілік адамдар байқайды. Кейін ойынның Steam-ға толық нұсқасы шығады. Ойын арзан бағада сатылғаны үшін көпшілік адамдар оны байқап, сатып алып бастайды. Ал Скотт Каутын болса, көптен күткен атағына ие болып, табысты да жақсы таба бастайды. Әрине, осындай хайптан кейін Скотт Каутын ойынды тоқтатуды қоймайды. Керісінше, тез арада FNAF-тың 2-ші бөліміне кіріседі. Скотт өзінің сайтына FNAF-тың жалғасы туралы неше түрлі суреттер, белгілер салып, фанаттардың қызығын ұстап тұрады. Фанаттар олса, 2-ші бөлімі жайлы неше түрлі теориялар жасай бастайды. Солай FNAF 2-де сол 2014 жылы көп ұзамай шығады. Бұл бөлімде фанаттардың көңілінен шығады. Аниматрониктардың оқиғасы одан сайын неше түрлі теорияларға, құпияларға толы болады. Фанаттар болса, келесі бөлімді күтуде. Скотт сайтына FNAF туралы неше түрлі суреттер шығара бастайды. Фанаттар болса, сол суреттерді зерттеп, Photoshop арқылы жарықтандырып, неше түрлі мәліметтер біліп отырады. Ұзақ уақыттан кейін 2015 жылы FNAF 3-тің шығуына аз қалады. Бірақ бір уақытта Скотт FNAF 3 шықпайды, оны хакерлер взломать етіп алып, өз сайттарына салып қойды деп хат жібереді. Фанаттар болса, сол сайтқа өтіп, FNAF 3-ті жазып алып, ойнай бастайды. Бірақ оларды осындай ойын күтіп тұрады. Бұл жай ғана Скоттың фанаттарға жасаған әзілі десек те болады. Кейін әрине Скотт Каутын FNAF 3 алдағы уақытта шығады деп фанаттарды жұбатып қояды. Шынымен, біраз уақыттан кейін FNAF 3 Steam-ға шығады. Бұл бөлімде біз Spring Trap деген жаңа аниматроникпен танысамыз. Фанаттар болса, бұл бөлімде де ойнап, бүкіл құпияларын зерттеп, одан сайын көп сұрақтар қойып кетеді. YouTube-та болса, FNAF-тан көп деген теориялар, видеолар болады. Бір айдан кейін Скоттың сайтында қалпақтың суреті шығады. Ал кейін ол қалпақ жоғалып кетеді. Ал одан кейін ол қалпақты тозған, сынып тұрған аниматроник ұстап тұрады. Ал аниматрониктің денесінде 3 Фреддидің басын көруге болады. Ал суреттің астында ойынның шығу күні жазылған. Бұл жаңа FNAF 4-ке анонс. Ойын Хэллоуин мейрамына арнайы шығуды жоспарлайды. Уақыт өте сайтта жаңа аниматрониктардың суреттері көрсетіліп бастайды. Кейін уақыты келгенде FNAF 4-те Steam-ға шығады. Бұл бөлімде де адамдар ойнап, зерттеп бастайды. Фанаттарға да бұл бөлім ұнады деп айтуға болады. Біраз уақыттан
кейін Скотт сайтына бүкіл аниматрониктардың суретін салып, рахметін білдіреді. Фанаттар FNAF-тың оқиғасы бітті деп ойлайды. Алайда уақыт өте бүкіл аниматрониктар өздерінің дизайнын өзгертеді. Барлығы қорқынышты аниматрониктан балаларға арналған ойыншықтарға айналады. Кейін бұл тағы FNAF-тың жаңа бөлімі болатыны белгілі болды. Бірақ бұл FNAF 5 емес, альтернативті FNAF-тың оқиғасына қатысы жоқ, бөлек ойын болады. FNAF World. Бұл RPG жанрындағы ойын және бұл ойының мақсаты ұнайтын аниматрониктарды таңдап, топ құрып, жаулармен шайқасу. Бұл FNAF-тың бөлімінде ешқандай құпия, қорқынышты заттар, сұрақтарға жауап болмағасын, фанаттар екі жаққа бөлініп кетеді. Біріншілерге осы бөлім жаңа көзқарасымен, жаңа геймплеймен ұнаса, екіншілерге бұл бөлім артық болып көрінеді. Себебі фанаттар FNAF қорқынышты, құпиялы, толы ойын болу керек деп ойлайды. Бұны түсінген Скотт Коутон біраз уақыттан кейін сайтына осындай асылып тұрған Манглдың суретін салып, астына түсініксіз сөздер жазып кетеді. Бұл сөзді әрине фанаттар шифровать етіп алады. Жазуда былай жазылған: «Қараңыздаршы, сіздер не істегендеріңді». Фанаттар әрине мұндай сөздерден кейін шокта болады. Кейін Скотт Коутон сайтына тағы жаңа суреттер сала бастайды. Бұл суреттер арқылы FNAF 5 шығатыны белгілі болады. Фанаттар FNAF-тың қорқынышты ойынға қайтан оралғанына қуанышты болады. 2016 жылдың 21 мамырында FNAF 5-тің трейлері YouTube-қа шығады. Фанаттар трейлерде жаңа локацияларды, жаңа аниматрониктарды байқайды. Солай 2016 жылдың 7 қазанында FNAF 5 Steam-ға шығады. Фанаттарға бұл бөлім қатты ұнайды. Себебі бұл бөлімде барлығы жаңа сатыға шыққанын байқауға болады. Графика, атмосфера және ойынның оқиғасы. Айтпақшы, егер де білмесеңдер, Скотт FNAF туралы кітаптарды да жазған болатын. 2017 жыл, 1 желтоқсан. Скотт сайтына осындай суреттер салады. Фредди Фазберс пиццерия симулятор. Фанаттардың ойлары екіге бөлінеді. Біріншілер бұл FNAF-тың жаңа бөліміне белгі деп ойлайды. Ал екіншілер бұл жай ғана Скотт Коутонның тағы да бір әзіл ойыны деп ойлайды. И бұл жерде екіншілердікі дұрыс болады. Өйткені бұл шынымен тағы да бір әзіл үшін жасалған ойын. Бірақ бір апта олмай FNAF-тың оригиналды нұсқасы шығады. Барлығы FNAF 6-ны ойнауға кіріседі. Бұл ойынның мақсаты былай: пиццерияға келген клиенттерден ақша жасап, неше түрлі жаңа заттар алып, пиццерияны одан әрі қарай дамыту. Жалпы ойын бұрынғы бөлімдерге қарағанда өзгеше десек те болады. 2018 жылдың 18 ақпанында Скотт сайтына осындай 40 шақты аниматрониктардың иконкаларын шығарады. Кейін иконкалар неше түрлі аниматрониктармен тола бастайды. Уақыт өте 40 шақты аниматрониктардан Скотт 50 шақты аниматрониктарға көбейтеді. Солай 2018 жылдың 27 маусымында FNAF 7-те жарыққа шығады. Бұл бөлімде көптеген аниматрониктардан басқа 4 түрлі жаңа офистардың түрін қосқан болатын. Бір сөзбен FNAF 7 фанаттардың көңілінен шықты. Келесі FNAF-тың бөлімін Скотт Коутон Steel Wool студиясымен бірігіп жасамақшы болды. Өйткені FNAF 8 VR құрылғыларына жоспарланып отырды. Солай 2019 жылдың 20 мамырында FNAF 8-дің демо нұсқасы шыққан болатын. Алайда FNAF 8-дің демо нұсқасын Скотт тек таңдалынған бірнеше ютуберлерге жіберген екен. Ал ютуберлер болса FNAF 8-ден видео түсіріп, ойынды тестілеген болатын. Сонымен қатар FNAF 8-де Glitch Trap деген жаңа аниматроникті тамашалай аласыздар. 8 күннен кейін 28 мамырда FNAF 8 Steam-ға шығады. 3 түрлі VR құрылғысына шыққан екен. Бұлар PlayStation VR, HTC Vive және Oculus Rift. Ал 2019 жылдың 8 тамызында FNAF-тың әлеміне 5 жыл болды. Осыған орай Скотт сайтына осындай жаңа FNAF-тың бөлімінің суретін жариялаған болатын. Бұл FNAF-тың бөлімі 2020 жылға жоспарланды. Сонымен қатар 2019 жылдың 11 қазанында FNAF 8-ге дополнение, яғни қосымша бөлім шыққан болатын. 2020 жылдың 17 қыркүйегінде Steelwool студиясы FNAF 9-дың алғашқы трейлерін YouTube-қа салды. Фанаттар трейлерді көріп таңғалған болатын. Себебі осыған дейін әрқашанда FNAF инди ойын секілді болса, мына жолы ойын үлкен масштабқа, үлкен компаниямен жасалып жатқаны белгілі болды. Фанаттар мына жолда екіге бөлінді. Біріншілерге ойын дамып жатқаны ұнап жатса, екіншілерге ойынның осындай үлкен болғаны атмосфераны бұзады деп қорқыпты. Сонымен қатар ойынды Скотт Коутон жасамағасын, фанаттар ойынды сынмен қарай бастады. Біраз уақыттан кейін Скотт Коутонның өзі ойын индустриясынан кететінін айтты. Фанаттарға осындай қоштасу хатын қалдырып,
рахметін білдіріп кеткен болатын. Рахмет легенда FNAF үшін. Енді FNAF-тың әлемімен SteelBull студиясы айналысады. Олардың YouTube арнасында FNAF-тан неше түрлі анимациялар шыға бастайды. Ал 2021 жылдың 16 желтоқсанында FNAF 9 әйтеуір дегенде Steam-ға шығады. Бұл бөлім FNAF-тың оқиғасын толығымен мүлдем өзгертеді. Енді FNAF бұл бір адаммен жасалған инди ойын емес, бұл үлкен франшиза. Әрине ойының үлкен және масштабты болғаны сонымен қатар үлкен проблемаларға да келуі мүмкін. Мысалы ойында бактар бұрынғы бөлімдерге қарағанда жиі кездесетін. Және FNAF-та енді қозғалып жүре беруге болғасын бүкіл FNAF-тың құпиялығы кетіп қалды десек те болады. Бірақ не болса да FNAF 9 бұл ойының дамуына үлкен қадамын қосты. Осы жылдың яғни 2023 жылдың 25 шілдесінде FNAF 9-ға жаңа дополнение қосымша шыққан болатын. Бұл бөлімнің де мақсаты FNAF-тың әлемін одан әрі қарай дамыту. Сонымен қатар, егер де білмесеңіздер, 2023 жылдың 27 қазанында FNAF туралы фильм шықпақшы. Бір жақсысы сценарист және продюсер Скотт Коутон. Ал фильмді Blumhouse Production атты компаниясы қолына алды. Трейлерді қарайтын болсақ, фильм шынымен сапалы және қызықты болатын секілді. Бір айдай қалды фильмге, сол себепті әлі ертерек шешім қабылдамай қойын. Не осы да жақсы фильм шығатын болар деп ойлаймын. Ал осымен FNAF-тың оқиғасын бітірсек те болады деп ойлаймын. Әрине, барлық заттар айтылмаған шығар, өйткені айтқанымдай FNAF-тың оқиғасы туралы бірнеше сағаттар бері айта беруге болады. Бірақ менің мақсатым осы үлкен оқиғаны қысқартып, сіздерге қызықты етіп жеткізу. Сіздерге қызықты болған шығар деген ойдамын. Егер де солай болса, онда лайктарыңызды басып, арнаға жазылып, еңбекті бағалап кетсеңіздер, мен қуанышты боламын. Сіздермен бірге болған мен Нұрлан Қалам, келесі кездескенше.